Ассалаумағалейкум қазақ елі. Бүгін 26 сәуір. Біз мына жерде 3 портты дайындап, әрқайсысына 30 коробкадан шылау үшін жіберілді. Әрқайсысына 30 коробкадан. Ол дегеніміз 450 мың теңгеден әрқайсысына салынды. Және мынау бір коробканы екі пластмасс жәшікке салып қойдық. Жан-жағын коробка салып, екеуінің ортасына асты ашық пространство бар. Асты үсті астына өтіп жүре беретіндей алып, бір-біріне тигізіп қойдым. Ендігі мәселе мына жерге, мына төртеуіне картошкасы, біреуінде қызылша, біреуінде сәбіз, біреуіне капуста егіп тастадық. Жаңадан мына жерден скважина қаздырып қойдық. Алдында ана жақтан тартатын тұғым, шлангымен анаған шамасы келмей деген. Сосын мына жерден қазып қойдық. Ал мынау өзіміздің алдындағы жатқан шылау үшін. Бұл енді суарылып жатыр. YouTube каналымызда бірнеше сұрақтар қойылып жатыр. Солардың есімде қалғанына жауап беріп кетейін. Әуелі шылаушын дегеніміз не дейді? Шылаушын дегеніміз біреу жазыпты чербак деп айтсыз. Чербак деген ол чербак орысшасы ол. Біз қазақпыз. Бізде жауынқұрт дейді, шылаушын дейді. Мына жерден міне шылаушын деген мынау. Мына бізде екі шылаушын шағылысып жатыр. Көрдіңіздер ме? Осылай шағылысып, бұлар екеуі де бір-бір жұмыртқадан тастайды. Ал бұны не істейсің дейді. Бұл калифорниялық шылаушын өзі өте тез жылдам көбейетін Аллах тағаланың жаратқан жәндік екен. Бұның біреуі бір шылаушының бір жылда 1500 штукке көбейеді екен. Қарасаңыздар. Біреуі бір жылда 1500 штукке көбейеді. Мысалға 10 есе көбейеді. 3 айда 10 есе. Мысалы 10 коробка салсаңыздар, 3 айдан кейін ол 10 коробкаңыз 100 коробкаға көбейеді. Оны не істейсің? Шылаушын сатасың ба? Жоқ әлде жаңағы биогумус сатасың ба дейді. Әрине, шылаушынды да сатсаңыз болады, биогумусты да сатсаңыз болады. Мысалға, мен өзімдікінде мына жерде алдында 85 квадрат еді, бұны қазір созып 100 квадратқа жеткізіп қойдым да. Бұл жерде шамамен менің есебімде 800 мыңдай штук бар мына жерде. 100 квадрат метр. Бұл август айының, тамыз айының басында дайын болады мына жер түгел. Сол кезде осы жердің шылаушынын сатуға келеді. Ана жаққа мен 3 портқа 100 коробка алып салдым. 1,5 миллион теңгеге. Жүз коробка дегеніміз 10 квадрат метр. 30-дан тасталды арқасына, қалған 10 коробка жан жаққа кетті дегендей. Бұл жерде мынаның қазір күзге дейін жатады бұл. Күзге дейін жатады. Күзде барып бұл жерден шығарамыз. Енді қараңыздар.
оңай бір есебін айтайын сіздерге. Мынаның әрқайсысына 450 мың теңгенің құрттары салынды. 30 коробкаңыз 15 мың теңгеден, әр коробкасы 450 мың теңге. Бұның әрқайсысы 3 айдан кейін 4,5 миллион теңгенің құртына көбейеді. Теңгемен айтайыншы. Одан кейін бұл 6 ай жатады дедім ғой, күзге дейін. Одан кейінгі 3 айда 4,5 миллион теңгеміз әрқайсысы 4,5 миллион болып тұрған, әрқайсысы 45 миллионға көбейеді. Бұның жаңағы кімге сатасың дейді. Ол әрине орынды сұрақ деп ойлаймын. Мен өзім мысалға 1,5 миллионға 100 коробка сатып алып отырмын. Өзімде немесе анда деген 800 мың штук бар. Шамалы жасасам, оның өзі миллионнан асатын еді. Бірақ мен соны шыдамай ертерек миллионнан асырып алайын деп, қазіргі кезде соны үстіне 100 коробка алып салдым. Енді қазір менде общий миллион қанша бар? Миллион елу мың штук бар ғой. Күзге дейін жатады. Күздің күні бұл жерден биогумус дайын болмаған жағдайда да шылаушындар жаңағыдай шылаушын көбейеді. Жаңағы бағытта мысалға қазіргі салған 30 коробкам 3 айда, әрқайсысына 30 коробка салды. Біреуінде 30 коробкам 3 айдан кейін 300 коробкаға көбейеді. Одан кейінгі 300 коробкамен одан аржандағы тағы 3 айда 3000 коробкаға көбейеді. Сонда күздің күні мына жерден әрқайсысынан 3000 коробкадан үшеуінен 9000 коробка шылаушын аламын. Биогумусты сосын кейін уже шылаушын көбейтіп алғаннан кейін биогумусқа жұмыс жасаймыз. Әзірге біз шылаушын көбейту бағытында жұмыс жасап жатырмыз. Шылаушының саны көп болса, биогумуста тез әрі көп, әрі сапалы биогумус алуға болады. Бұл биогумусты кімге сатасың деген сұрақтар болған екен. Биогумусты өтпей қалмай ма деген де сұрақтар бар екен. Әрине өтеді, өйткені бұл биогумус дегеніміз кез келген егінге, жеміс ағаштары болсын, полядағы егін болсын, күріш болсын, бидай болсын, кез келген егінге пайдалануға болатын табиғи тыңайтқыш. Бұл химия емес, табиғи тыңайтқыш болғаннан кейін одан шыққан өнім де өте сапалы, адамның денсаулығына зиянсыз, қайта пайдалы өнім аламыз. Бұл диқандар поляда егін егуін тоқтатпаса, күрішшілер күріш егуін тоқтатпаса, бидай егуін тоқтатпаса, демек бұның жүріс саудасы болады, бұған спрос болады. Ал егерде ешкім ешқандай егін екпей қойса, бүкіл Қазақстанда егін егілмей қалса, ол кезде бұл жерде не істейді? Биогумусқа сұраныс болмайды. Ол мүмкін емес жағдайда егін екпей қалу деген. Сондықтан ешқандай да бұл биогумусты кімге сатам деген қорқыныш болу керек емес. Кешегі мысалға мен 1,5 миллионға алып отырсам, жұрттарың деген 30 миллион теңгеге алып отыр шылаушыны. Сол секілді қазір менің өзімнен де сатылатын шылаушын бар ма деп сұрап жатқандар көп. Мен бірақ шылаушын әзір сатпаймын. Мен тек тамыз айының 1-інде ғана шылаушын сатып бастаймын. Себебі мен ары қарай уже шылаушынды қиналмай сата беруіме болады. Мен өзімнің керек 10 миллион шылаушын жұмыс жасататын жұмысшы ретінде 10 миллион шылаушын ұстайтын болсам, например, онда қалған сатуға келеді деген сөз. Мына жерде қазір 1 миллион 50 мың шылаушын 3 айдан кейін 10 миллион 500 мыңға көбейеді. Одан кейінгі 3 айда ол 10 миллион 500 мыңыз 100 миллион кетіп қалды ғой, есеп жетпей қалайын деп. 100 миллионға көбейіп кетеді, 10 есе көбейген. Енді мына жерде мен август айында 100 квадрат метр жер осы жердің шылаушынан сата берем. Өйткені анаяқтағы шылаушын менің өзіме қыстайғы және келесі жылға жұмыс жасауға жұмысшылар Аллахтың қалауымен дайын болады.
Егер алам дейтін болсаңыздар, осы осыдан дайындала беріңіздер, көңілдеріңізді түсіріп, жуып, шайып, дайындап. Және тағы бір мынандай бір ой келді маған. Мысалға, мынау әрқайсысы, әр бурте, әрқайсысы 450 мың теңгенің құрты салынды шылаушына. Ол 3 айдан кейін 4,5 миллион теңгеге көбейеді. Енді менде мынандай ой болып тұр. Мынаның әр қайсысын 3 миллион теңгеден тек екеуін ғана сатылады. Әр қайсысы 3 миллионнан қалағанын алады. 3 миллионға сатам. 3 ай өзім тегін қарап, сөйтіп еңбегім бар, соларын беріп, өзім 3 ай бойы өзім қарап отырамын. 3 айдан кейін келіп, мынаны көмірмен қосып түгел алып кетеді. КамАЗ прицепім шығады. Немесе жоқ, күзге дейін жата берсін дейтін болса, аржанда 3 айға келісеміз. О кезде менің қарауым ақылы болады. Телефон астында қалдырып кетем. Аллаху акбар.